Мен Қастер Мұсақан ұлы, мен Мұрагер Әлім ұлы, екеуіміз қазанның 6-сы күні Қазақстан шекарасынан жасырын өтуге мәжбүр болдық. Ондағы себеп Қытайдағы қазақтарға жүргізіп отырған қанқұйлы саясаттың кесірінен бүкіл қазақтың құқығы тапталды. Алды өліп, арты ұзақ жылға сотталып, әйелдер ар намыс аяқ асты болып, әбден қорлық көрдік. Осы қорлыққа шыдамай жүргенде біздің де сол қарғыс атқыр консорлардағы қайта қамау қаупі төнді. Сондықтан біз Қастер Мұсақан әл, мен Мұрагер Әлім қазақ елімізден жанымызға араша сұраймын. Бізге босқындық мәртебесін берсе деп өтінеміз. Біздің құқығымызды қорғайтын адвокатымыз ретінде Шынқуат Байжан, Бауыржан Азанұлы, Ләззат Ахатова осы үш адвокатты қорғауға ұсыныс етеміз. Бүкіл қазақ халқынан көмек сұраймыз. Бүкіл қазақ халқынан көмек сұраймыз. Және өзімізге ұсыныс еткен үш адвокаттан өзіміздің немен құқығымызды қорғауды ұсыныс етеміз.